Көз қарасы ұқсамағанның барлығын жаудеу коммунистік қоғамнан қалған үлкен ауру. Ол осы тұтас коммунистік әлемде жасаған немесе коммунистік әлемнің зардабынан әлі толық арылмаған қазіргі жалған демократиялы шынайы диктатуралы елдердің азаматтарының бәрінде бар құбылыс. Мен мысалы мына табиғатты керемет деп тұрмын. Мынау Көкшетаудан аумайды. Енді біреу айтады, о, бітті сен мына Көкшетауды әкеп қайдағы бір тақойе деген көлге ұқсатып, сен оңбаған сұмырай дейді. Енді осыған мен Көкшетауға ұқсайды дегенім үшін, ал оның Көкшетауға ұқсамайды деген үшін екеуміз мәңгілік жау боп, оның қызын мен ұлыма бермей, ол жаңа менімен құда болмай енді 40 жыл 40 қысып өтуге тиіспіз ба? Құдан өткен надандық жоқ. Коммунистік жүйенің бүкіл адамзатқа салған зиянында қисап жоқ. Соның біреусі өзіне ұқсамағанның бәрін жау көрушілік. Қазіргі Қазақстан қоғамында саяси көзқарастағы азаматтарға мейлі ол оппозиция болсын, мейлі ол оппозиция болмаса да мына билікке наразылығы бар, ішкі қыжылы бар, қазаққа бір жақсылық істегісі келеді, бірақ қалай істегенін білмей жүрген сол азаматтардың бәрі, кем дегенде еркін ойлы, ашық ойлы азаматтардың бәрінің бойындағы үлкен бір қателік. Біз қашан мынау батыстағы күрескерлер сияқты, батыстағы саясаткерлер сияқты ортақ бір үлкен ұлттық мақсат, мемлекеттік мақсат, партиялық мақсат жолында одақтаса алмасақ, титтей бір нәрсеміз бір бірімізге ұқсамаса болды, ит қосып артынан қуып, оны жау қылып алысыпты доғармасақ, онда біз ел болмаймыз. Сондықтан мына коммунизмнің зардабынан арылайық, коммунистік диктатуралық жүйе біздің қалауымызсыз, ырық-тырықсыз қалды. Өзіміз біліп және білмей, қаласақ та қаламасақ та тәнімізге, жанымызға, руханиятымызға салған осындай зұлымдықтардан арылуға тырысайық. Мен мынаны Көкшетауға ұқсайды десем де бұл табиғат тұр. Көкшетауға ұқсамайды десең де бұл табиғат тұр. Сұлу ма сұлу, әдемі ма әдемі. Мың миллион жер бетінен туристер келіп көре ма көреді. Енді оның Қазақ даласының мынадан бәлем бай мың километр алыстағы Қазақ даласындағы анау қазақтың өзі ғана білетін дүниеден тым көп турист бара қоймайтын сол Көкшетаумен салыстырып соған біріміз ұқсайды біріміз ұқсамайды деп қырылысудың керегі. Біз зұлымдыққа қарсы күреседі екеміз. Назарбаевтық, Тоқаевтық, коммунистік, диктатуралық, фашистік зұлым жүйеге қарсы күреседі екеміз. Кімдегім осы жүйеге шынайы қарсы болса, мейлі ол кім болса ол, мейлі оның саяси күрес тәсілі қалай болса олай болсын, мейлі оның діни ұстанымы қалай болса олай болсын, мейлі оның өткені қалай болса олай болсын, біз онымен одақтасуға тиіспіз. Алдымен мына жүйені құлатып алайық, мына зұлым диктатуралық жүйенің тасталқаны шығарып алайық. Сол зұлым жүйені құлатып алғандан кейін ары қарай халыққа еркіндік берейік. Сен әулие сайласа әулие сайласын, министр сайласа министр сайласын. Бірақ 12-де бір нұсқасы жоқ. Аспанда ұшып жүрген аққудың сорпасына наншылап жеуді қиялдамау керекпіз. Қашпаған сиырдың уызына таласудың керегі жоқ. Және кең болуды үйренейікші. Кең болуды үйренейік. Өзіңе сын айтқанды да, мін айтқанды да, сенімен күрес тәсілі ұқсасын ұқсамасын, тіпті қарсымыз. Бірақ мына зұлымдыққа қарсы азаматтардың барлығы ымыраға келуді, бірігуді үйренейік. Онсыз біз ел болмаймыз, онсыз біз халық болмаймыз. Аман болайық қалың елім қазағым. Баршаларыңызға Американың Калифорния штатынан сәлем. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.